Атырау қаласы Жұлдыз үш шағын ауданындағы жолдың тозығы жеткен. Қазіргі көрінісі мүлдем жол болмағандай әсер қалдырады. Тұрғындар қалаға әрең жетеміз дейді. Балабақшаға көп бала осы жолдың кесірінен бара алмай қалады екен. Сондай-ақ Атыраудың шетіндегі Черная речка деп аталатын ауылдың жолы да осылай. Жаңбыр жауса тұрғындар жүретін жер балшыққа айналып кетеді дейді көрермен. Көрейік. Жұлдызды асфальт салып берсін дейді. Міне асфальт. Баяғы асфальт. Жұлдыз үш. Атырау қаласы. Октябрь 2017. Қандай балшық? Аняққа дейін бару керек. Балшық. Мына балшық бер жағы ғой, ар жағы дейтін балшық. Аяқ иә, мынау пока басы ар жағы кешсіз болады. Мұнайдың ортасында отырып деп осындай осындай төрт мешемен кіріп шығамыз, болды басқа амал жоқ. Таңертең балдар садикке әрең азар жолға барады, кейбіреулер бармайды. Бұл Атыраудың шетінде орналасқан Черная речка ауылы. Құдай жаңбыр жауа қойса болды, артып балшық болады. Мінекей көріп отырғандарыңызды, жол осы. Бұл жаққа маршрутты жүрмейді. Сіздермен бірге оған мен Рахметов Арсен және Рахметов Дастан.